жексенбіге қараған түні аймақтың тағы бір шақтасында апатты жою жоспарын енгізуге тура келді саран шақтасында өрт шығып дер шағында ауыздықталды қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ деп хабарлайды арселор Метал теміртау акционерлік қоғамының ресми сайты өрт түнгі сағат екіде саран шахтасында орын алды кәсіби әскерлендірілген құтқарушылардың күшімен ол таңғы сағат төртте толық жойылды төтенше жағдай кезінде шахтада жүз сексен жеті адам забой алаңында төрт адам болған барлық жұмысшылар төрт жиырма бесте жер бетіне көтерілді өрттің себептері мен жағдайлары нақтылану үстінде естеріңізге сала кетейік он жетінші тамыз күні таңертең қазақстан шахтасында конвейер таспасының өртенуі орын алған оқиға болған кезде екі жүз жиырма жеті адам жер астында болып олардың екі жүз жиырма сі эвакуацияланды 5 адамның денесі кенірек табылды сондай ақ 13 кенші зардап шекті қазіргі уақытта қазақстан шақтасында өрт ошақтары әлі толық сөндірілмеген құтқарушылар авариялық таукен қазбаларын оқшаулауда қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев өкіметпен пен қарағанды облысының әкімдігіне апаттың себептерін жан жақты тексеруді және қазақстан шақтасындағы апатта зардап шекендерге барлық қажетті көмекті көрсетуді тапсырды сондай ақ ел президенті арселор Миттл теміртаудың елдегі іскерлігінің одан әрі жалғасуына қатысты күмән келтірді